Хабарым жалғастырамыз. Алматы облысында қасқыр саудасы қырғын төбелеспен аяқталды. Жеке үйлердің бірінде түз тағысын қорлап отыр деген зооқорғаушылар аңды құтқаруға барған алайда табалдырығынан аттаған бойда үйесінен таяқ жеді. Еріктілердің айтуынша өздеріне қол көтерген тұрғын үйінің ішінен нағыз қасқыр қасапханасын ашып алған. Қасқырларды есік алдында сойып терісінен кілем тігіп қымбатқа сататын көрінеді. Ақпараттың анық-қанығын тілшіміз Аруна Ортай біліп қайтты. Тәртіп сақшыларының көзінше таяқ жеп қалдым деп айқайға басқан бұл келіншек Евгения Калиниченко. Жануарларды қорғаушы қасқырды қорлап жатыр деп талғардағы жеке үйлердің біріне полиция шақыртқан. Айтуынша әлеуметтік желіде аштан бұратылған қасқырды сатып жатқан хабарлама көріпті. Содан сатып алушы ретінде барып көрген көріністен шошынған. Үйесі ас су бермей түс тағыларын аштан аш темір қоршауда ұстап отыр екен. Онымен қоймай бірнеше қасқырдың терісінен біріктіріп кілем сатып жатыр дейді белсенді азамат. За коврик цена 150 тысяч окончательно. Вещь шикарная, сшита из 8 шкур, там верхних шкур волков и там 8 хвоста у него. Жануарларды қорғаушылар үйдің ішіндегі шеберхананы да таспаға түсіріп алған. Онда қасқыр терісінен тігілген кілемдерден бөлек қатырылған басқа жыртқыш аңдар да тұр. Ух ты, это кто? Это гепард. Бай, что-то покупает? Ал үйдің сыртында қарсақтардың өлекселері қоқыспен араласып жатыр. Еріктілер қасқыр терісінің санында шек жоқ дейді. Үйдің қожайыны түс тағысының терісін далаға дейін шығарып жайып тастаған. Жануарларды қорғаушылар бірден прокуратураға шағымданған, алайда ондағылар қасқыр құнды аң емес, сондықтан іс қозғамаймыз деп қысқа қайырыпты. Бұл барып тұрған жануарды қорлау ғой, бірақ біздің арызды қабылдамай қойды. Қасқыр қызыл кітапқа енбеген, сондықтан қарамаймыз деді прокурорлар. Қаласаңдар полиция шақыртыңдар деді. Бірақ та тәртіп сақшылары да жануарларды қорғаушыларға көмектесе алмады. Қасқыр саудасы қызған жер қожайынның жеке үйі болғандықтан тек сырттан ғана қарап тұруға мәжбүр болды. Ничего не делаете вы! Нам что, на коленях стоять или что? В конце концов, стоят, торгуют волками, шкурами. Стоите, частная собственность. Еріктілер қожайын қасқырды заңсыз аулап, ал терісін үйдің ішінде тірдей сыпырып жатырма деп күдіктенеді. Ал кәсіпкердің өзі болса, қасқырларды темір қоршауда ұстап, терісін сатқаннан еш әбестік көріп отырған жоқ. Выделаны шкур, ну, ну, я официально работаю. Я официально работаю. Хорошо, документы есть? Есть. Десе де қасқырларды атуға да сатуға да рұқсат беретін құжаттарын сол күйі көрсетпей қойды. Дегенмен қасқырлардың суреттері әлеуметтік желіге тарап, жұрттың ашуын тудырған соң полиция қызметкерлері кәсіпкерді тексеруге сөз берді. Қазіргі уақытта Талғар аудандық полиция басқармасы тексеру іс-шараларын жүргізуде. Нәтижесі бойынша қолданыстағы заңнамаға сәйкес шаралар қабылданатын болады. Ал тірі қасқыр мен терісінен тігілген кілемдер сатамыз деген хабарлама болса, әлеуметтік желіден өшпегенде әр қасқырды 140 мыңнан, ал 150 мың теңгеге терісінен кілем тігіп береміз деп тұр. Аруна Ортай, Алмас Абдешев, КТК, Алматы облысынан.